Кезектен тыс президент сайлауы қарашаның 20-сы өтеді. Қасым Жомарт Тоқаев осыдан 2 сағат бұрын тиісті жарлыққа қол қойды. Саяси науқанды өткізумен ұйымдастыру орталық сайлау комиссиясына, ал қаржыландыру үкіметке жүктелді. Бұған дейін қаржы министрлігі саяси науқанды өткізуге 20 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінетінін айтты. Қаперге салайын, мемлекет басшысының сайлауын өткізуді Тоқаев 1 қыркүйектегі жолдауында ұсынған еді. Әрі оған өзі де қатысуға ниетті екенін мәлімдеді. Бұл жолы мемлекет басшысы 5 емес 7 жылға сайланады. Әрі қайта сайлауға түсу құқығынан айырылады. Жарлық шыққаннан кейін Ақорданың ресми сайтында президенттің үндеуі жарияланды. Тоқаев халықты саяси науқанға қатысуға шақырып, сайлау ашық әрі әділ өтеді деп сендірді. Бұған дейін саяси додаға қатысатынын мәлімдеген қазіргі мемлекет басшысы жуық арада өзінің сайлауалды тұғырнамасын ұсынады. Онда әлеуметтік экономикалық дамуды көздейтін жаңа бастамалар айтылады делінген үндеуде. Мен мемлекет басшысы ретінде сайлау науқаны қатаң түрде заңға сәйкес өтетініне кепілдік беремін. Оны отандық және шетелдік байқаушылардың қатысуымен әділ әрі ашық өткізетін боламыз. Барша азаматтарымызды жауапкершілігін сезініп, демократия, заң және тәртіп қағидаттарын берік ұстануға шақырамын. Еліміздің бірлігі мен тұтастығын көрсете білейік.